Павлодардағы 55-12 әскери бөлімде 32 жастағы сарбаз көз жұмды. Ол 7 жылдан бері келісім шартпен қызмет атқарып жүрген. Жақында ғана кезекті еңбек демалысына шыққан екен, бірақ соған қарамастан кеше кешкілік КамАЗ көлігін жөндеуге шақыртыпты. Аға сержант Тұрсынбаев, автокөлік, КамАЗ автокөлігінің артқы дөңгелегін үрлеу барысында дөңгелек жарылып, басынан ауыр жарақат алды. Сол жарақаттың салдарынан мерт болды. Қазіргі таңда органдармен тексеру іс-шаралары өткізілуде. Бұл жазатайым жағдай, бірақ демалыстағы аға сержанттың кешкілік уақытта жұмысқа шақырылуы қаншалықты қажетті және заңды? Бұл сұрақтың жауабын әскери прокуратура анықтайды. Марқұмның артында әйелі мен қызы қалды.